жалғастырайық қазақстанда қашықтан жұмыс істейтін шетелдік туристтер үшін неонамат визасы енгізілді ол бағдарламалау маркетинг қаржы консалтинг дизайн және электронды сауда сынды салаларда еңбек етіп жүрген азаматтарға арналған визаны алатындар қазақстаннан тыс жерде тұрақты кірісінің бар екенін дәлелдеуі керек табысы айына үш доллардан кем болмауы шарт сондай ақ шетелдіктің медициналық сақтандыруы және сотталмағаны туралы анықтамасы болуы қажет нео намат визасы оларға қазақстанның мәдениеті мен тұрмысын жақынырақ мүмкіндік береді визаны жылына 500 адам алады деген болжам бар нәтижесінде экономикаға шамамен үш бүтін миллиард теңге түспек жаңа визалық режим әлемнің елуден аса елінде бар бұл бастама мемлекет басшысының тапсырмасынан кейін жүзеге асырылды